Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда математика 6-шы сынып Атамұра баспасы нөмірі ең алғашқы 1-ші және 18-ші есептер аралығын көре алатын боласыңдар. Шығару жолдарын және де түсіндірмелерін. Сонымен бастайық. Бұл тақырып бізде 5-ші сыныпты өтілгендерді қайталау және натурал сандардың бөлінгіштігі атты тақырыпша. Сонымен ең алғашқы есебімізден бастайық. Так, ең алғашқы есеп бұл бізде 124, 131, 146, 150, 175, 200, 208, 215, 260 сандарынан 2-ге бөлінетін, 5-ге бөлінетін және де 10-ға бөлінетін сандарды жеке-жеке жолдарға жазыңдар дейді. Натурал сандардың бөлінгіштігі деп атайып тұр, яғни бөлінетін сандарды талқылап солармен жұмыс жасаймыз. Так, сонымен біріншісі бізге 2-ге бөлінетіндерін жаз деп тұр ғой. Жаттап алыңыздар, 2-ге бөлінеді, егер де сан жұп болатын болса. Түсінікті ма? Сан жұп болады, егер де оның аяқталатын саны, ең соңғы саны жұп болатын болса, және де 0 болатын болса. Енді қарастырайық. Соңғы цифры 4. 4 деген сан 2-ге бөлінетін болса, 124 бізде жұп сан. Бізде соңғы цифры 1, 131 бізде тақ сан болып тұр. 1 2-ге бөлінбейді. 146 соңғы цифры 6, 2-ге бөліне ма, онда 146 жұп сан. 150 соңғы саны 0-мен аяқталады ма, онда бұл жұп сан. 5 2-ге бөлінеді ма, бөлінбесе, бұл жұп сан емес, тақ сан. 0-мен аяқталып тұрса жұп сан. 8 деген жұппен аяқталып тұрса жұп сан. 5 деген тақ санмен аяқталып тұрса бұл тақ сан. 0 деген санмен аяқталып тұрса бұл жұп сан. Яғни 2-ге бөліну үшін соңғы цифрлары 2-ге бөліну керек. Және де 0-мен аяқталу керек. Мен осы сандарды жазып қоя саласыз. 124, 146, және де 150, одан кейін 200, және де 208, одан кейін 260 сандары бізде осы жеке-жеке жолдарға жазыңыздар деді ғой. Бірінші жолға осы сандарды жазып қоямыз. Так, енді екінші жол. Екінші жолға біз 5-ке бөлінетіндерін жазамыз. Жаттап алыңыздар оқушылар, 5-ке бөлінеді, егер де санымыз бізден 5-ке аяқталса, және де 0-ге аяқталса. 5-ке аяқталса, және де 0-ге аяқталса. Жазып алсаңыздар да болады. Так, 4-ке аяқталып тұрған жоқ. 5-ке аяқталып тұрған жоқ мына жерде. 5-ке аяқталып тұрған жоқ. 5-ке аяқталып тұрған жоқ. 0-ге аяқталып тұрса, бұл бізде 5-ке бөлінеді. 5-ке аяқталып тұрса, 5-ке бөлінеді. 0-ге аяқталып тұрса, 5-ке бөлінеді. Мынау бізде бөлінбейді. 5-ке аяқталып тұрса, бөлінеді. 0-ге аяқталып тұрса, бөлінеді. Яғни, екінші қатарға 5-ке бөлінетін сандарды жаз десе, онда мінекей осы 150. Так, 175. Сосын 200. Одан кейін 215. И 260 сандарын жазып қояйық. Осылар бізде 5-ке бөлінетін сандар. Нөмір 3-ші, бізде 10-ға бөлінетін сандарды жеке-жеке жолдарға жазыңдар. 10-ға бөлінеді, енді бәріміз білетін шығармыз. Жаңағы 10-ға аяқ, 0-ге аяқталатын сандар ғой, 0-ге. 0-ге аяқталатын сандарға аяқтап жүрген. Мынау, мынау, мынау осы үшеуі ғана 0-ге аяқталып тұр. Сондықтан бізде 150 10-ға бөлінеді, 200 10-ға бөлінеді, және де 260 10-ға бөлінеді дейсіздер, болды. Натурал сандардың бөлінгішті тақырыбының бірінші есебі осы мінекей. Ары қарай кеттік. Екіншісі, бұл жерде сандар берілген, сандарынан 3-ке бөлінетін сандарды теріп жазыңдар дейді, и потом 9-ға бөлінетін сандарды теріп жазыңдар дейді. Жақсы. Өте жақсы есеп бұл негізінде. Кәнекей, былай жасайықшы. Жаттап алайықшы жалпы. 3-ке бөліну үшін сан, сан 3-ке бөліну үшін оның цифрларының қосындысы, немесе сандарының, немесе цифрларының қосындысы 3-ке бөліну керек. Цифрларының қосындысы 3-ке бөліну керек. Яғни ең бірінші 141 деген санды алайық. 141 деген санды алайық. Оны біз калькулятормен, немесе баған түрінде 141-ді 3-ке бөле салсақ болады. Бөлінеді ма, бөлінбейді ма, тексеріп көру үшін. Ал біз енді қасиетін қолданайық та, 3-ке бөліну үшін сандарын қосамыз. Так, 141. Осы санның 3-ке бөлінетіндігін, бөлінбейтіндігін тексеру үшін 1 қосылған 4 қосылған 1 дейміз. И 1-ге 4-ті қосса 5, 5-ге 1-ді қосса 6. 6 бізде 3-ке бөлінеді ғой.
6 3-ке бөлінетін болса, онда 141 де 3-ке бөлінеді деген сөз. Болды. Өздеріңіз бөліп көріңіздер. Та келесі 152 деген сан. 1 қосылған 5 қосылған 2. 5-ке 1-ді қосса 6, 8 шығып тұр. Демек 152 саны бізде бөлінбейді. Мына бізде бөлінетін болса, мына бізде бөлінбей қалды. Мұны X деме, былай көрсетіп қояйын, е? Так, былай. Неге? Келесі 168 саны. 168 саны 1, 6, 2. Бұл жерде 9 шығып тұр. 9 бізде 3-ке бөлінетін болса, 162 деген санда 3-ке бөлінеді деген сөз. 171 саны цифрларын қосасыздар. 8, 9 шығып тұр. Онда бұл бізде 3-ке бөлінеді деген сөз. Мінекей. 231, 5, 6, 6 3-ке бөлінеді ғой. Значит, біздің 231-імізде 3-ке бөлінеді деген сөз. Мінекей осылайша нөмір 305-ті 402-ні өздеріңіз қараңыздар. Мысалы 305 деген 3 қосу 0 қосу 5. Сонда 3-ке 0 қосса 3, 3, 8-дің өзі. 8 3-ке бөлінбейтін болса 305 де бізде 3-ке бөлінбейді. Осылайша 402-ні, 503-ті, 603-ті өздеріңіз қарап көріңіздер. Енді екіншісі, осы есептің екінші бөлімі. 9-ға бөлінетін сандарды теріп жазуымыз керек. Енді келесі, берілген сандар, міне 153, 173, 180 деген сандар берілген, сол сандардың 9-ға бөлінетін сандарды теріп жазыңдар деген. Тура жаңағында ережесі тағы да. 3-ке бөлінетін сандарды табу үшін біз цифрларын қосамыз да, сол шыққан сан 3-ке бөлінсе, санның өзі де 3-ке бөлінеді деген сөз. 9-ға да сондай. Мысалы, 153 саны 9-ға бөлінеді ме, тексерейік. Қалай тексереміз? Қосамыз бәрін. 153 болса 1, 5, 3. 5-ке 1-ді қосса 6, 6-ға 3-ді қосса 9. 9 бізде 3-ке бөлінетін болса, демек біздің 153 деген санымыз да 9-ға бөлінеді. Ой, кешіресіздер балалар. 9-ға бөлінетін болса, яғни шыққан санымыз 9-ға бөлінетін болса, мысалы 173 деген сан 1, 7, 3, е? Қосатын болсақ, 4, 11 шығып тұр. Бізде 11 9-ға бөлінбейді ғой. Сондықтан 173 деген санымыз да 9-ға бөлінбейді. Келесі мысалы 180 деген сан. 180 деген санның сандарын қосамыз. 1, 8, 0, 9. 9 9-ға бөлінетін болса, біздің 180-іміз де 9-ға бөлінеді. Келесі 279 деген санның цифрларын қосайық. 2, 7, 9. 7-ге 2-ні қосатын болсақ, 9, 9-ға 9-ды қосатын болсақ, 18. Иә, осы 18 9-ға бөлінеді ме? Онда 279 деген сан 9-ға бөлінеді. Бітті балалар осылай шығады. Ең соңғысы 281 мына жерде көрсетіп жіберейін. 2, 8, 1. Та 10, 11, бұл жерде енді 11 9-ға бөлінбегендіктен біздің 281-імізде 9-ға бөлінбейді. Мінекей осылай, 3-ке және 9-ға бөліну ережесі осы. Сандарын қосасындар, сандарын қосқан кезде шыққан мәні 3-ке бөлінсе, сан 3-ке бөлінеді. Сандарын қосқан кезде шыққан мәні 9-ға бөлінсе, сан 9-ға бөлінеді. Енді келесі бетке өтейік. Екінші сан бірінші санға еселік болатын сандар жұбын теріп жазыңдар. Екінші сан бірінші санға еселік дегеніміз, мына бірінші санды екінші санға көбейткен кезде қанша есеге көп немесе еселігі бар, немесе айтқанда мынау екінші сан бірінші санға бөлінетін жағдайларды сұрап тұр ғой жай ғана. Түсінесіздер ме? Яғни біз тексереміз жай ғана бұл жерде. 12 4-ке бөлінеді ме? 12 4-ке бөлінетін болса, біздің жауабымыз осы. Сандар жұбын теріп жазыңдар деді ме? Осы сандар біз жауабымыз болады. 36 9-ға бөлінеді ме? Мына біздің жауабымыз. 90 25-ке бөлінеді ме? Бөлінбейді, біздің жауабымыз болмайды. 51 27. 51 27-ге бөлінеді ме? 51 27-ге бөлінбейді. Сондықтан бұл жауабымыз болмайды. 15 7-ге бөлінеді ме? Онда бұл жауабымыз болмайды. 42 6-ға бөлінеді ме? Онда бұл жауабымыз болады. Мына біздің жауабымыз. Өйткені 42 42 дегеніміз ол 6 мен 7-нің көбейтіндісі. Түсініп тұрсыздар ма? 6 мен 7-нің көбейтіндісі. Жаңа 36 дегеніміз 9 мен 4-тің көбейтіндісі. 12 дегеніміз ол 4 мен 3-тің көбейтіндісі. Яғни қандай да бір есе көп болып тұр ғой, еселік деген сол. Мысалы 7 есе көп, 9 есе, 4 есе, 3 есе деген секілді. Так, келесі кезекте
75 15'ке бөлінеді ма? Бөлінеді. Онда біздің жауабымыз болады осы екі сандар жобы. 96 32 бөлінеді ма? 3'ке 2-ні өтсе алды, 3'ден 9 бөлінеді. Мінекей. Осы саралар біздің жауабымыз болады, ал қызылдарымыз жауабымыз болмайды. Еселік дегеніміз жай ғана бөлінеді деген сөз ғой. Былайша айтқан кезде. Та, келесі кезекте 4-сі. Балалар бақтан 93 алма, 87 алмұрт және 29 өрік теріп алды. Олар алмалар санын бірдей етіп, алмұрттар санын бірдей етіп және де өріктер санын бірдей етіп бөліп алды. Жеміс жинауға неше бала қатысты? Енді сұраққа қарайық. Бізде 93 алма бар. 93 алма. Сосын барып 87 алмұрт бар. 87 алмұрт. Одан кейін 29 өрік бар. 29 өрік. Енді осылардың барлығы осы сандарды, яғни осы жеміс жидектерді белгілі бір количествадағы балалар бөліп алған. Яғни бірдей дегеннен кейін бәрі санын бірдей етіп, көріп тұрсыздар ма? Осылардың санын бірдей етіп бөліп алған деп тұр. Сондықтан біз қараймыз. Бұл жерде қанша бала болғанын. Яғни біз бұл жерде ең үлкен ортақ бөлікшін табуымыз керек. Қарап отсаңыздар, жаңағы натурал сандардың бөлінгіштің қасиетін қолданып, барлығы 3-ке бөлінетіндігін көріп тұрмыз. Не үшін? Өйткені 93 деген сан 3-ке бөлінетінін қайдан білем? 9-ға 3-ті қосатын болсам 12, 12-ге 3-ке бөлінеді, сонда 93 те 3-ке бөлінеді деген сөз. 87, 8-ге 7-ні қосатын болсам 15, 15 3-ке бөлінеді, 87 де 3-ке бөлінеді деген сөз. 129, 1 қосу 2 қосу 9. Бұл да бізде 12, 12 3-ке бөлінеді, сонда 129 да 3-ке бөлінеді. Сонда біздің 3 бала осы жеміс жидектерді жинауға қатысқан, сондықтан барлығы бөліп-бөліп кеткен. 93-ті біз 3-ке бөлетін болсақ, 93-ті 3-ке бөлетін болсақ 31. Бізде 93 дегеніміз 3 көбейтілген 31. 87 дегеніміз біз 3 көбейту 29. Ал 129 дегеніміз бұл бізде 3 көбейту 43. 3 көбейту 43. Мінекей. Яғни жаңағы 31 штуктан алманы бөліп алған 3 бала, алмұртты 29 штуктан бөліп алған 3 бала және де өрікті 43 штуктан 3 бала бөліп алған. Тағы да айталап айтамын, бәрі қандай, үшеуі де қандай санға бөлінетінін табамыз, сонша бала бірдей қылып жеміс жидектерді бөліп алды деген сөз. Так, 5-сі. 0, 1, 2 және 5 цифрларының әрқайсын бір рет қана қолданып, пайдаланып, 2-ге бөлінетін, 5-ке бөлінетін, 10-ға бөлінетін 2 таңбалы сандарды жазыңдар дейді. Так, осы сандарды қолданып жазайық. 2-ге бөлінетін сандарды жайғана мен 10 деп қоя салуым мүмкін, 0 мен 1-ді қолданып, немесе 52 деп қоя салуым мүмкін. Так, не дейді? Бір рет қана пайдаланып, әрқайсысын бір рет қана пайдаланып дейді. 20, так, 20 деген санды жазып қою мүмкін, бәрі 2-ге бөлінетін сандар. Сосын кейін 12 деген санда бізде 2 деп бөлінеді. 10, 50 бар. 50-ше 50 қайда. 50-ді жазып қояйық. Мінекей. Келесі екіншісі 5-ке бөлінетін сандар, ол 10, сосын кейін 20, сосын кейін 55-ке бөлінеді. Мінекей. И 15 пен 25. 15 пен 25 сандарын осылай жазып қояйық. Так, 10-ға бөлінетін сандар осы жерден 15 пен 25-тен басқасы 10, 20, 50. Осы екеуі бізде 3-і 10-ға бөлінетін сандар. Так, дәлші кеттік. Нөмір жұлдызшаның орнына тиісті цифрді қойып, 9-ға еселік санды жазыңыздар. 9-ға еселік дегеніміз 9-ға, жаңа айттым ғой сіздерге, 9-ға еселік дегеніміз 9-ға бөлінетін сандар. Енді мына жерде бірінші тапсырма ғой. Так, бірінші тапсырма. Бізде қалай болып отыр? Жұлдызша какой-то бір санды қоюымыз керек мына жерде, және де 67. Қандай да бір санды қоюымыз керек. Енді осы үшеуін қосқан кезде бізде 9-ға бөліну керек қой, жаңа айттым ғой, 9-ға бөліну үшін цифрлардың қосындысын 9-ға бөлінеді. Біз есептеп көреміз мына жерде. Есептеп көреміз. 6 қосылған 7 бізде болады 13. 6-ға 7-ні қоссақ 13 болады. Енді ойланамыз. 13-ке тағы да қандай санды қосса 9-ға бөлінетін сан шығады. Яғни 13-тен кейін 9-ға бөлінетін сан 18. 18 болу үшін мен 5-ті қосам.
Sonda 13'ke 5 olsa 18 болот да, 18 бизде 9'ға бөлінет. Сондықтан біз мынаға 5 деген санды қоямыз. 567. Мінекей. Келесі кезекте 200 белгісіз қандай да бір сан және де 9. Көреміз. 2-ге 9-ды қосамыз. 2-ге 9 қосатын болсақ 11. Тағы да жаңа 18 болу үшін 11-ге 7-ні қосамыз. Сонда бізде 18 болады. Мына 7 дегенді қызылмен жазып қояйын. Сіздерге түсінікті болу үшін қайдан келген 7? 18 болу үшін. Сондықтан мына жерге 7 деген санды қоямыз. Қысқаша айтқан кезде сандарын қосқан кезде 9-ға бөлінетін сан шығу керек қой. Так, келесін қарайық. 8, 870 бір нәрсе. 870 қандай да бір сан. 8-ге 7-ні қосамыз. 8-ге 7-ні қосатын болсақ, бізде болады 15. Ал 15 18 болу үшін 3-ті қосуымыз керек. 18 болу үшін 3-ті қосуымыз керек. Сонда бізде 18 болады, 9-ға бөлінетін сан шығады. Біз мынаға 3-ті қоямыз. 873. Енді өздеріңіз мына қалған үшеуін орындап осылай көріңіздер. Мінекей. Ал біз тексеріп көре салайық. 567-ні ең алғашқы 567-ні 9-ға бөлетін болсақ 63 шығады екен. 279-ді 9-ға бөлетін болсақ 31 шығады екен. 873-ті бөлетін болсақ 9-ға 97 шығады. Так, келесі екінші есепке қарайтын болсаңыздар, 3-ке еселік сандардың ең кішісін жазыңыздар. 3-ке еселік сандардың ең кішісін жазыңыздар дейді. Так, 1 қандай да бір белгісіз сан және де 0. Мінекей. Осы жерде бізде 1-ге 0-ді қоссақ, әрине бізде 1 болады дағыны. 3-ке бөліну үшін бізге 3-ке бөлінетін сан керек, яғни 6 емес, 9 емес. Бізге ең кішісін таңдап алайық, 3-ті таңдап алайық. 3 болу үшін бізге 2 керек қой тағы да. 1-ге 2-ні қосатын болса 3 болады да. 3 бізде 3-ке бөлінгендіктен мынаға қосқан санымызды жазып қоямыз. Не қостық соны жазып қоямыз. Бағанадан бері сондай болып отыр ғой. Не қостық? Дополнительно не қостық? 5, 7, 3 деген сауат жазамызнан белгісіз жерге. Мына 2-нің орнына басқа да санды қоюға болатын еді. Мысалы, 3-ке бөліну үшін 8 деген санды қоюға болатын еді. 1, 8, 0 қосқан кезде 9 болады. 180 деген сан 3-ке бөлінеді, бірақ бізге ең кішісін жаз деп, сондықтан 2-ні алып отырмыз. Түсінікті ма, балалар? Так, 2, 1, 0. Мысалы, 2 белгісіз сан және де 1. Так, 2-ге қосамыз, 1-ді бізде уже 3 болып қойды. Енді сонда бұл жерден жай ғана ары қарай кетпей, 6-ға бармай 0-ді ала салсақ болады. 0-ді. Түсінесіздер ме? 3-ке 0-ді қосса 3 болады дағыны, біз мына жерге 0-ді жазып қоямыз міне. 201 деген бізде 231-де 3-ке бөлінеді. Так, менің білуімше 261-де 3-ке бөлінеді, бірақ ең кішісін деді ғой. Сондықтан 0 деген аламыз. Так, тағы да бір мысал. 3 5 жұлдызша. 3 5 350 белгісіз сан. 3-ке 5-ті қосатын болсақ бізде 8 болады. Енді 8-ге тағы да 1-ді қосам 3 тобы. 3-ке бөлінетін 9 деген сан шығу үшін. Мінекей. Так, осылай. Сондықтан біз не дейміз? Мына жерге қосқан санымызды жазамыз, 1-ді жазамыз, болды. Енді өздеріңіз қалғандарын орындап көріңіздер. Түсінікті болды деп ойлаймын. 7-сі, бөлшектің алымы мен бөлімінің ең үлкен ортақ бөлігін тауып, бөлшектерді қысқартыңдар. Тамаша есеп. Тамаша тапсырмалардың бірі. Так, біріншісін қараңыздар. 60-тан 24. Ең үлкен ортақ бөлігін табуымыз керек. 24 пен 60 сандарының. Негіз бұл жерде сандар қатты үлкен сандар емес. Жарайды. Ең үлкен ортақ бөлігін табуымыз керек. 24 деген сан мен 60 деген санның. Негізі былай. Көбейткіштерге жіктейміз, бұнда есеп шығарған кезде көбейткіштерге жіктейсіздер. 24-ті аласыздар дағына, 2-ден бастап, 2-ге бөлінсе, егер жұп сан болса 2-ден бастап, тақ сан болса 3-ке бөлінсе 3-ден бастап, сол жерден бастайсыздар да, көбейткіштерге жіктейсіздер. Яғни 24-ті 2-ге бөлемін. 24-ті 2-ге бөлсем 12, тағы да 2-ге бөлемін. 6, тағы да 2-ге бөлемін. 3, 3-ті 3-ке бөледі тек қана, жай сан болғаннан кейін 1 қалады міне. Осы дегеніміз көбейткіштерге жіктеу. 60-ты да тура осылай көбейткіштерге жіктеймін. Яғни 62-ге бөлетін болса 30, 30-ды 2-ге бөлетін болса 15, 15 2-ге бөлмейді, бірақ 3-ге бөлінеді. 5, 5 жай сан,
5'ti 5'ke bölетін болсақ, бізде 1 шығады. Мінекей. Екі санды көбейткіштер жүктеп алдық та, енді былай жасаймыз. Екеуінде де бар сандар. 2 2 бар. 2 2 бар. 3 3 бар. Қалғандар қайталанбайды міне. Пара жұптарды көріп тұрсыңдар ма? Жұп. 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 Қалғандар қайталанбай қалды. Міне осыларды мынау. Мына екі, мына үшеуін көбейтесіздер. Мына 2 2 3 дегенді мынау. 2 көбейту 2 көбейту 3 деп жазып қоясыздар. Бұл бізде 2 2-ні көбейтсе 4 4-ке көбейтсе 12, яғни ең үлкен ортақ бөлігіші 12 деген сөз. 24 те 60 та 12-ге бөлінеді деген сөз. 24 дегеніміз 12 мен 2-нің көбейтіндісі, 60 дегеніміз 12 мен 5-тің көбейтіндісі. Қысқарады сонда бөлшектің бөлім алымы мен бөлімінде тұрған 12 бірдейлері қысқарады тағына 5-тен 2 қалады. Мінекей. Егер сіздер басында екеуінің 2-ге бөліп, одан тағы да бөліп қысқарта берсеңіздер болады. Немесе мен сіздерге есептің шығару жолының былай толық нұсқасын көрсетіп отырмын ғой. Так, келесі екіншісі. 45 105. 45 одан кейін барып 105. Сіздер былай жасасаңыздар болады. Ең үлкен ортақ бөлігі үшін тақпайық. Сіздер көріп тұрсыздар ғой, екеуі де 5-ке аяқталатын. Сондықтан екеуін де 5-ке бөлсеңіздер болады. Екеуін де 5-ке. 45 дегеніміз ол бізде 9 бен 5-тің көбейтіндісі ғой. Ал 105 дегеніміз ол бізде 21 мен 5-тің көбейтіндісі ғой. 5 жерде 5 жерде 10 ия. Мінекей, осылай біз 5 пен 5-ті қысқартып 21-ден 9 деп жазып қоя аламыз. 21-ден 9. Бұл да екеуде 3-ке бөлінетінде көрініп тұр. 2-ке 1-ді қосса 3-ке бөлінеді. 9 дегеніміз 3 пен 3-тің көбейтіндісі, 21 дегеніміз 3 пен 7-нің көбейтіндісі. Алымы мен бөлімінде тұрған бірдейлері қысқарады, 7-тен 3 қалады. Мінекей осылай орындасаңыздар болады. Ең үлкен ортақ бөлігін таппайық. Ең үлкен ортақ бөлігін табатын болсаңыздар, жаңағындай жасайсыздар. Ең үлкен ортақ бөлігі 45 пен 105. Жаңа не істедік өзі? 9 пен 5. Тағы да одан кейін 3. 15. Біздің жағдайымызда ең үлкен ортақ бөлігі 15 болып тұр. 45 деген 15 пен 3-тің көбейтіндісі. 105 дегеніміз 15 пен нешенің көбейтіндісі болып тұр? 15 пен 7-нің көбейтіндісі болып тұр екен. Осылай орындасаңыздар болады. Так, нөмір 3-шісі. Так, 130-дан 39. 130-дан 39. Так, енді бұл жерде кәдімгі толық шығару жолымен орындайық, иә, ең үлкен ортақ бөлігін табайық. Ең үлкен ортақ бөлігін табайық. 39 пен 130-дың. Ол үшін не істейміз? Біз 39-ды аламыз да, 39-ды аламыз да, көбейткіштерге жүктейміз. 39 2-ге бөлінбейді, бірақ 3-ке бөлінеді. 39-ды 3-ке бөлетін болсақ, бізде 13. Ал 13 ары қарай жайсам болғандықтан тек өзіне ғана береді. 13-ті 13-ке бөлетін болсақ 1 бітті. 130. 130. 130 бізде так негізі 2-ден бастаймыз ең кішкентайынан. 130-ды 2-ге бөлетін болсақ 65. 130-ды 2-ге бөлетін болсақ 65. 65 бізде 2-ге бөлінбейді, 3-ке де бөлінбейтін көріп тұрсыздар. Бізде бірақ 5-ке бөлінеді. Сонда 65-ті 5-ке бөлетін болсақ 13. Ал 13-ті 13-ке бөлсек 1 жайсам болғандықтан. Екеуінде де не бар? Жұп бар ма? 3 ары жақта жоқ. Екеуінің 30-30 тек 13 екеуінде де бар. 13. Сондықтан біздің ең үлкен ортақ бөліміз 13 болады. Мінекей 39 деген 13 пен 3-тің көбейтіндісі, 130 дегеніміз 13 пен 10-ның көбейтіндісі. Сол алымы мен бөліміндегі бірдей 13 пен 13 қысқарып кетеді де 10-нан 3 қалады, болды. 10-нан 3. Мінекей. Так, енді өздеріңіз осылай нөмірі 4-сін орындап көріңіздер. Нөмірі 4-сін. Так, енді бөлшектердің ең кіші ортақ бөлімге келтіріңдер. Ең кіші ортақ еселігін табуымыз керек қой мына жерде, иә? Жақсы. Біріншісі. Біріншісі. Былай 12-ден 7, 12-ден 7 және де 8-ден 5. 8-ден 5 деген осындай берілген екен. Так, ең кіші ортақ бөлімге келтіруіміз керек. 2 ойын табуымыз керек. 2 ойы 12 мен 8.
Bunun da çıkarı yolunun oğun adısı var. Neyse ortak bölüm berin. Bırak na, esepten berilgene boyunca çıkarı. 12'n tağı da köbek şişikteyişler. 2, 6, 2, 3, 3, 1 deyip. 8 de köbek şişikteyişler. 2, 4, 2, 2, 2, 1 deyip. Şimdi bu yolu, bu yolu. En köp kezeskenin tabasıdır. Mesela, bılay, 2 degen san. 2 degen san. Mına jerde 2 ret kezesken. Mına jerde 2 degen san 3 ret kezesken. So 3 ret kezesken jazıp koyasızlar. 2, 2, 2 deyip. Потом, mına jerde 3 degen san 1 ret kezesken. Al mınakta 3 degen san yok. Sol 3 degen san jazıp koyamız. 1 ret kezesken. En köbün azı jazıp koyasızlar. Köbetemiz barlığın 8, 24. Sonda en kişi ortağı eselik mına jerde 24 bolğanı. İki misal bölşektiğin en kişi ortağı eseli 24. 24'ten beremiz mına jerde. Kanday da bir amallar orında. 24 12'ye de bölünedi, 24 8'ye de bölünedi. Osılay oqışlar. Tak, ikincisi. Toqtaş köbetkiş var. O 24 12'ye bölünetin bolsaq 2 mına 2 dep yazasız, 24 8'ye bölünetin bolsa 3 mına 3 dep yazasızlar. Tak, kelesi ikincisi. 9'dan 2 және де 15'ten 4. 9'dan 2 15'ten 4. En kişi ortak eseligi 9 ben 15. Tur jan 9'da köbetkişlik deyişte 9'da 3'ke bölse 3, 3'te 3'ke bölетін bolsa 1. Bitti osmen. 15 2'ke bölmeyt 3'ке бөлетін болсақ 5, 5'ті 5'ке бөлетін болсақ 1. Bitti osmen. Tur janday 3 2 рет кездесті мына жақта. Ал мына жақта 1 рет кездесті. Көп кездескен жазамыз. 2 рет кездессе 2 рет көбейтіп жазып қоямын мінекей. 5 деген мына жақта 1 рет кездесі, мына жақта жоқ. 5-ті жазып қоямыз. Bitti. 3 3 9, 9 жебесім 45. Яғни ең ортақ бөлімі 45 екен. 45-ті 9-ға бөлетін болса 5 деп, 15-ке бөлетін болса 3 деп толықтауыш көбейткіштерін жазып қойсаңыздар болады. Так, келесі нөмір 3-ші тапсырма 25-тен 7, одан кейін 15-тен 2. 15-тен 2. Енді сіздерге осы егер де мұғалімдеріңіз сұраса, осы жолмен шығарасыздар ғой. Ал мен сіздерге кішкене болса да оңай жолын көрсетейін, кішкене болса да оңай жолын. Бұлай жасаңыздар болады. Осының екі ойысын табу үшін, яғни ең кіші ортақ есел немесе ортақ бөлімін табу үшін. Так, былай жазайын бұны. 2 ойы 25 пен 15-тікін жазу үшін былай жазсақ болады. Так, біз мынаның ең үлкенін 25 пен 15-тің арасы 25-ті аламыз да, 15-ке бөлінеді ма тексеріп көреміз. 25 15-ке бөлінбейді. Жақсы. Енді біз 25-ті 2-ге көбейтіп барып, 50 шықты ғой. 15-ке бөлінбейді ма тексеріп көреміз. Бөлінбейді. Жақсы. Енді 3-ке көбейтіп көреміз. 25-ті 3-ке көбейтетін болсақ, бізде 75 болады. Ал 75 болса, бізде 15-ке бөлінеді. Сондықтан біздің екі ойымыз 75 болады. Мінекей. Көбінесе ең үлкені осы 25-15-ке, осылай үлкені кішісіне бөлініп кетеді. Сол үлкеннің өзі ортақ бөлім бола салады ол кезде. Ал ол өзі болмаса біздің жағдайымызда 2-ге көбейтіп көреміз. 2-ге көбейтсек 50-15-ке бөлінеді. Жақсы, келесі 3-ке көбейтіп көреміз. 75-75-15-ке бөлінеді. Бізде болады қанша? 5 болады, иә? Мінекей осылай. 2 ойысы 75. Енді өздеріңіз ыңғайлы жолмен 4-нісін орындап көріңіздер. Так, кеттік. 1-ші суретте кескінділген фигуралардың қайсысын үзіксіз қарындашты қағаз бетінен ажыратпай және сызықтың әрбір бөлігін бір рет қана сызып сызуға болады. Ал қай фигура үзіксіз сызықпен сыза алмайды? Сызылмайды. Үзіксіз сызықпен сызуға болатын фигураны дәптерге сызыңдар дейді. Ал дәптерге тек қана үзіксіз сызықпен сызуға болатынын ғана көрсетеді екенбіз ғой. Жақсы. Так, бұл балалар өте қызықты есеп, логикалық тұрғыдан қарағанда өте қызықты есеп. Сондықтан сіздердің өздеріңізге видеоны паузаға қойып көріп, өздеріңіз ойланыңыздар. Мысалы қараңыздар, былай. Мынаны барлық сызықтарын сызып шығу керекпін, бірақ мен сызған сызығымның үстінен баспау керекпін. Мінекей, мінекей, міне, бітіп қалды. Ар жаққа барайын десем, өзімнің сызған сызығымның үстінен басып отырмын. Бұлай болмау керек. Сондықтан өздеріңіз қазір ойланып көріңіздер. Осы тырысып көріңіздер, одан кейін барып мен жауабын айтамын. Егер де кәдімгі тырысып болмаса, мінекей. Мен былай, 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 және де былай. Өзімнің сызған сызығымның үстінен ешқандай сызған жоқпын. Мінекей, яғни жауабын таптым деген сөз. Мына екіншісін
Variantında osuna endi üzdüksüz. Üzüksüz sızuu mümkün emes. Каждый раз тирелип калып. Ал мына B варианты тоже өте кызыкты. Осыны өздериңиз орындап көрүңүздөр. Кара карандаштын көмөгү менен калай үзүксүз аны сызууга болот? Менин ысынатыным булай. Сызабыз. Булай сызабыз. Булай сызабыз. Булай сызылады дагына. Булай сызылып. Булай кетет. Мінекей. Көріп алдыңыздар деп ойлаймын. Сондықтан келесі бетке өтейік. Так, нөмір 10-шы. Тік бұрышты параллелепипедтің өлшемдері жай сандармен өрнектелген. Көлемі осында 130, 42, 105, 185 деп тұр. Так, сонымен былай дейді балалар. Көлемі дейді. Бізде дейді 30 сантиметр куб. Енді айтып отыр. Көлемі балалар, тік бұрышты параллелепипедтің көлемі, мынау тік бұрышты параллелепипедтің көлемі бізде ол ұзындығы, ені және де биіктігінің көбейтіндісі. Ұзындығы ені үшеуін көбейтсек көлем шығады. Енді бізге айтып отыр, осы үшеуі жай сандар дейді. Жай сандар болсын дейді именно. Яғни жай сан дегеніміз не? Өзіне және де бірге ғана бөлінеді. Бітті. 3 өзіне ғана бірге 5, 2, 1, 7, 11, тағы 19, 17 өздеріне ғана бөлінеді, потом бірге ғана бөлінеді. 2-ге, 3-ке, 4-ке, 5-ке іштен бөлінбейді. Сондай сандардың көбейтіндісі қалып жазу керекпіз ғой. 30-ды мысал бүйтіп жазсам болады. 2-мен қалай жазсақ болады? 3 пен 5-тің көбейтіндісі міне. Барлығы жай сан. Жай сан дегеніміз өзіне бөлінеді, сосын бірге ғана бөлінеді. Осы үшеуін көбейтсек 30 шығады ғой. Демек, ұзындығы 2, ені 3, биіктігі 5 деген сөз. Биіктігі 5 деген сөз. Соға екіншісін көрек шықан, 42 дейді. Көлемі 42 сантиметр куб. Енді көлемнің формуласы A, B, C болғандықтан біз ойланамыз. 42 дегенімізді қандай сандардың көбейтінді салып жазсақ болады. Енді 6 жердегі 7-м 42 ғой. Сондықтан 6-ны 3 пен 2-нің көбейтінді жазамыз. Тағы да 2 көбейті 3 көбейті 7. Тағы да мінекей осы үшеуін көбейтсек, бізде 42 шығады. Демек, бізде ұзындығы ен биіктігін тап деп тұрған ұзындығы А, ені Б, биіктігі 7, С. Міне осылай. Үшіншісі 105. В тең 105 сантиметр куб деп қояйық. Кубтың көлемінің формуласы А, Б, С болғандықтан 105-ті тағы да өзіміз есептейміз. Енді есептеген кезде жаңа стандартты қолданамыз ғой. Ең 105-ті бірінші 5-ке бөліп көрейік. 21 шығады екен. Сонда 21 деген санды 7 мен 3-тің көбейтіндісі деп жазып қоя саламыз. Болды. Сонда 5, 7, 3 үшеуі де жай сандар. Сонда біздің жағдайымызда ұзындығы А, Б, С айырмашылығы жоқ. Қайсысы қалай болатын? Енді 385-ті өздеріңізге қалдырам. 385-ті. Ең бірінші 5-ке бөліп көріңіздер. Осыны орындап көріңіздер өздеріңіз. Одан кейін барып видеодан көмекке жүгінсеңіздер болады. Мен қазір жауабын айтамын оқушылар. Сіздер жауап өздеріңіз орындап көріңіздер. Мынау сандардың көбейтіндісі жазу керек. 385-ті сіздерге 3 санның көбейтіндісі жазу керек. Қандай сандардың көбейтіндісі? Мына сандар. 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 арғыра керек емес. Осының арасынан үшеуін мына жерге жазыңыздар. Үшеуін ғана. Чтобы 385 болатындай. Мен жауабын айтамын қазір. Бірақ өздеріңіз ойланып көрсеңіздерші. Мен 5-ке бөлдім енді 385-ті. 77 шықты. Ал 77-ні 7 мен 11-дің көбейтіндісі жазып қоя салдым. Міне. Үшеуін көбейтсек 385 шығады. Барлығы жай сандар. Сонда ұзындығы 5, ені 7, биіктігін 11 дей саламыз. Так, дальше кеттік. Нөмір 11-шісі. 15, 45, 60 сандар, сандары берілген. Осы сандардың бірі болатын X саны 5-ке еселік сан, 9-ға еселік сан, жай сан, құрама сан. Қайсысы ақиғат кезесі оқиға мүмкін емес оқиға дейді. Так, нөмір 11. Жан берілген. Осы сандардың бірі болатын X саны 5-ке еселік сан дейді. Осы сандардың бірі болатын X саны 5-ке еселік сан.
Біріншісі оқиғаны қарастырамыз. Мысалы, ақиқат оқиға дегеніміз шынымен де арасында бар. Кездейсоқ, мүмкін, немесе мүмкін емес. Мысалы, 5-ке еселік сан. Қарасаңыздар, 15, 45, 60 бәрі осы сандардың бірі болатын. 2 саны 5-ке еселік сан. Иә, шынымен де бұл ақиқат оқиға деп жазасыздар. Ақиқат оқиға деп жазасыздар. Ақиқат оқиға. Шынымен де 5-ке кездеседі. Бірінші оқиға. Екіншісіміз 9-ға еселік сан дейді. 9-ға еселік сан. Осының арасында бар ма 9-ға бөлінетіндері? Мысалы, 15 9-ға бөлінбейді, бірақ 45 9-ға бөлінеді. Одан кейін барып 135 9-ға бөлінеді. 9-ға бөлінуді мен тексеріп, қалай тексеріп отқанын білесіздер, о сандарын қосып отырмын жай ғана. Бөлінбейді, 270-те бөлінеді, 9-ға бөлінеді. Сондықтан бұны кездейсоқ оқиға дейміз. Арасындағылар ғана бөлініп тұр. Кездейсоқ оқиға. Так, нөмір үшіншісі мүмкін емес оқиға дейді. Тәні, оған жай сан. Жай сан дейді ма? Үшіншісі жай сан. Жай сан дегеніміз 15-ті жай сан емес. 105-ті бәрі 5-ке бөлінеді, бәрі ешқайсысы мүмкін емес деп жазамыз бұны. Мүмкін емес. Мүмкін емес. Өйткені үшінші жағдайда жай сан деп тұр да осының арасындағы бір санды, бірақ ешқайсысы жай сан емес. Ешқайсысы жай сан емес. Жай сан деген ол жай сан деген 10-ға бөлінбеу керек қой, бәрі нақты 10-ға, 5-ке бөлініп отыр, 3-ке бөлініп отыр. Ешқайсысы жай сан емес. Так, төртіншісі құрама сан дейді. Құрама сан, бұл жерде құрама сан деген, иә, құрама сан бізде барлығы құрама сан ба? 15-те, 45-те жай сан емес сандарды құрама сан дейміз, жай сан емес сандарды. Барлығы бізде жаңағы құрама сан ғой сондықтан. Ақиқат оқиға дейміз. Ақиқат оқиға деп жазып қоясыздар болды. Мінекей. Түсінікті болды деп ойлаймын, келесі бетке өте берейік сонымен. Өзара жай сандар жұбын құрастырыңдар. Өзара жай сандар жұбын құрастырыңдар. Өзара жай сандар дегеніміз, өзара жай сандар дегеніміз ол ортақ бөлікші жоқ сандарды айтамыз. Екеу екі санның мысалы, өзара жай сандар жұбын құрастырыңдар десе, екі штук керек қой, мысалы 65, 26 және де 58 сандар берілген. Біз екі санды осы жерден алайық, екі санды алайық, екеуінің ортақ бөлікші жоқ болу керек. Яғни, қарайық мысалы, қайсысын алсақ болады? 65 пен 26-ны алайық. 65 пен 26. Бізде 65 бөлінетін бөлінбейтін қандай сандарға тексереміз? 6-ға 5 тосса 11, 3-ке бөлінбейді, бірақ 5-ке бөлініп тұр. Тағы бітті. 26 ше? 26 бізде 2-ге бөлінеді. 26 бізде тағы неге бөлінеді? Бұны көбейткішті істесе ғой, 26-на 2-ге бөлінсе 13, 13-ті 13-ке бөлеміз, бітті. Бітеді сонымен. Сонда 26 бізде 2-ге бөлінеді. 26 2-ге бөлінеді. Потом 26 13-ке бөлінеді. Мінекей. А 65 те 13-ке бөлінеді. А, бітті, онда бұл жұп сандар өзара жай сандар емес мынау. 65 пен 26 өзара жай сандар жұбы емес. Потому что екеуінде де бірдей мынандай бөлгіш пайда болып қалды. Өзара жай сан болу үшін мындай болмау керек ешқандай бірге. Мінекей, сондай болу керек. Негізінде ортақ көбейткіштер жіктеп жазсақ болды екен ғой. Бейтеміз 65-ті аламыз. 65 бөлінген 5 бізде 13. 13-ті 13-ке бөлеміз 1. Все. 26. 26-ны 2-ке бөлеміз 13. 13-ті 13-ке бөлеміз 1. 58. 58-ді 2-ке бөлетін болсақ 25. 29 болып тұр мына жерде. 29 жайсан ғой. Басқа ештеңе бөлінбейді. И 1 болып қалды. Сонда біздерде өзара жай сандар. Мына екеуін алайын десем, екеуінде де 2 бар. Жаңа мына екеуін алайын десем, екеуінде де бізде 13 бар болып қалды. Ал енді мына екеуін аламыз ғой біз. 58 бен 65-ті. Біріншісінің жауабы сонда 58 бен 65 саны. Өзара жай сан. Негізі 58-дің өзі жай сан емес. Ол 2-ге бөлініп тұр. 65-тің өзі жай сан емес, потому что 5-ке бөлінеді, 13-ке бөлінеді. Ал жай сан дегеніміз бірге ғана, потом өзіне ғана бөліну керек. Ал бұл жерде 5-ке де бөлініп тұр 65. Ал өзара болу үшін өзара жай сан деген бар. Өзара жай сандар дегеніміз ол екеуінің бөлікштерінің арасында мынандай бірдейлері болмау керек қой, мінекей. Түсінікті айттым деп ойлаймын. Екіншісіне кеттік.
63, 141 және де 110 сандар берілген. Біз бір деннен көбейткіштерге жіктеп алайықшы. 63-ті барамызда біз 3-ке бөлеміз. 21 болады. 21-ді барамызда 3-ке бөлеміз. 7 болады. 7-ні 7-ге бөлеміз. 1. Так, енді 141. 141. Так, 141-ді аламызда. Бізде қалай білеміз 3-ке бөлінетіндігін? 4, 1, 5, 6 3-ке бөлінеді. Значит, 141-ді 3-ке бөлеміз. Неке 2-ке бөлінбейтінде көрініп тұр, 47. 47 бізде жайсан ғой. 47 тек қана өзіне ғана бөлінеді. Бітті. 110. 110-ді 2-ке бөлеміз 55. 55-ті 5-ке бөлеміз 11. 11-ді 11-ге бөлеміз 1. Мінекей. Енді мына екеуін көрейік. Екеуінде ортақтары бар ма? Бар. 3 пен 3. Мына екеуін көрейікші. 3 жоқ, 47 жоқ. Сондықтан осы екеуі бізде ортақ болады екен. Мінекей. Одан кейін барып, 112-ге бөлсе 55, 5, 11. Сонда былай болады ғой. 141 мен 110 екеуі өзара жайсан болып тұр. Потом 110 мен 63-те. 110 мен 63-те өзара жайсандар екен. Өйткені ортақтары жоқ 110 мен 63-тің. 11, 5, 2, 7, 3, 3 қайталанбайды. Түсінесіздер ме? Қайталанбайды. Так, енді өздеріңіз осы үшіншісін орындап көріңіздер енді, нөмір үшіншісін. Так, велосипедші бірдей жылдамдықпен бірінші күні 65 километр, екінші күні 39 километр жол жүрді. Велосипедшінің жылдамдығы сағатына неше километр дейді? Так, бірінші күні 65 километр, екінші күні 39 километр жол жүрді. Велосипедшінің жылдамдығы сағатына неше километр? Велосипедші екі күнде неше сағат жол жүрді дейді? Неше сағат жол жүрді? Бұл жерде қалай аламыз? Бір күнде 24 сағат бар деп аламыз ба? Бір күнде 24 сағат бар. Бір күнде 24 сағат бар. Егерде 65 километрді 65 километр 24 сағатта жүретін болса, жылдамдығы сағатына неше V-ын табу үшін V дегеніміз S бөлінген ті ғой. Сонда 65-ті 24-ке бөлеміз. 24-тен 65 километр сағат болады, басқа километр бөлінген сағат. Велосипедші 2 күнде неше сағат жол жүрді? 2 күнде, бір күнде 24 болса, 2 күнде 48 сағат жол жүрді деп жазамыз мінекей. Болды, басқа бұл жерде айтатын ештеңе жоқ. Так, нөмір 14-ші есеп. Үлкен тістегіштердің 57-тісі бар, кіші тістегіштердің 38-тісі бар дейді. Тістегіштердің қозғалысқа дейінгі жанасып тұрған тістері белгіленген. Жақсы. Енді үлкен тістегіштер неше айналым жасағанда белгіленген тістер алғашқы қалпына келеді. Яғни тура осы моментке қайта оралып келу керек. Яғни тура моментке мынау айналған кезде қанша айналған кезде, мынау қанша айналған кезде тура осылай айналып келеді дейді. Енді бұл жерде екеуінің бір-біріне байланысы, бір-біріне байланысты болғандықтан, мынау үлкен болғанда, мынау кіші болғанда, мынау тезірек айналады, мынау көп айналым жасайды, енді мынау аздақ айналым жасайды. Қысқа айтқан кезде біз былай жасаймыз. Осы 57 үлкенімен 38 екеуінің біз ең кіші ортақ еселігін табуымыз керек. Мінекей. 57 мен 38-дің. Жаңа айттым ғой сіздерге, екеуінің ең кіші ортақ еселігін табу үшін ең үлкен аластарда бөлінеді ма тексеріп көресіздер. Біздің жағдайымызда 57 үлкені 38-ден, 57 38-ге бөлінбейді. 57 бөлінбейді 38-ге. Сондықтан біз 57-ні 2-ге көбейтіп көреміз. 57-ні 2-ге көбейтіп көреміз. 57-ні 2-ге көбейтетін болсақ бізде 114 болады ғой. 114-ті бөліп көреміз 38-ге. 3-ке 3 шығады екен. Сонда бізде ең кіші ортақ еселігі 114-тің өзі болады. Яғни үлкен тістегіштер, қанша тістегіштердің қозғалысқа дейінгі жанасып тұрған тістері белгіленген, үлкен тістегіштер неше айналым жасағанда белгіленген тістері алғашқы қалпына келеді. Екі айналым жасаған кезде? Екіге көбейттік қой. Екі айналым жасаған кезде. Ал 114-ті 38-ге бөлетін болсақ, 114 бөлінген 38, 3 шығады екен. Сонда 3 айналым жасаған кезде, мынау біздің үлкен тістегішіміз 2 айналым жасаған кезде, ал кішіміз 3 айналым жасаған кезде дәл осы моментке қайтадан келеді. Түсінікті айттым деп ойлаймын. Келесі кезекке кеттік.
Gül satушы келген гүлдерден бир гүл шогунда 3 гүлден дайындаса да, 5 гүлден дайындаса да, немесе 7 гүлден дайындаса да, барлык жагдайда 2 гүл артык болады. Гүл сатушыга кем дегенде неше гүл келген дейт? Кем дегенде деп турго, кем дегенде. Ягъни кандайда бир санды 3ке де, 5ке де, 7ге де бөлсө 2 гүл артык калат экен. Сондан биз 3, 5, 7 деген сандардын эң кыш орто эселин табабыз керек. Кем дегенде деген сөз естидиңер ма? Балдар жаттап алыңыздар, сендерге айтайын. Кем дегенде деген сөзді көрсеңіздер, ол дегеніміз ең кіші ортақ еселікті тап деп атқан сөз ғой. 3, 5, 7. Бізге енді 3-ке де, 5-ке де, 7-ге де бөлінетін сан керек. Ол санды қалай табамыз? Ең үлкенін аламыз, 7-ні аламыз. 7-ті 14 болады, 2-ге көбейтсек бөлінбейді. 3-ке көбейтсек 21 бөлінбейді. 28. 5-ке бөлінетін кешен барымыз, ол бәрібір де баратта 35 болады. 35 3-ке бөлінбе қалады, сонымен ең аяғында 3-еуін бір-біріне көбейтейін деп тұрқ қойы бізе. 3-еуін бір-біріне көбейтейін деп тұрқ. Өзара жайсандар екен ғой, 105 болады екен ғой жерде. 105 3-ке де бөлінеді, 5-ке де бөлінеді, 7-ге де бөлінеді. Яғни осыған 2-ні қосамызда 2 гүл артық қалып отыр ғой. Бізде кем дегенде 107 гүл әкелінген ғой. 107-ні бөлсеңіздер, жаңағы 3-ке 2 артық қалады, 7-ге бөлсеңіздер де 2 артық қалады, 5-ке бөлсеңіздер де 2 артық қалады. Сондықтан қалдық қалады, сондай болып шығады. Так, дұрыс ауыстық па? 15, 16. Ұзындығы 13 сантиметр, енді 5 сантиметр тік бұрышты, 4 бұрыш тік бұрыштарға қалдықсыз бөлуге болатын квадраттың ең кіші ауданын табыңыздар дейді. Ұзындығы 13 сантиметр, ені 5 сантиметр тік бұрыш, тік 4 бұрыштарға қалдықсыз бөлуге болатын дейді. Так, 13. Қандай да бір ұзындығы 13, ені 5 болатын ба? Ұзындығы 13, ені 5. Ұзындығы 13, ені 5. Осындай 4 бұрыштарға қалдықсыз бөлуге болатын квадраттың ең кіші ауданын табыңыз. Так, ровно осындайлар бөлінеді. Тағы да сол ең кіші деген сөзді естідіңіздер ма? Ең кіші деген сөз бітті. Ең кіші ортақ еселігін табасыздар 5 пен 13-тің. Екеуі де біздің жағдайымызда жайсан болып тұр. Сондықтан бізде 75 болады. 75 5-ке де, 13-ке де бөлінеді. Түсінесіздер ма? 75 5, о, 75 емес. Балалар кешіресің сұраймын. 65 деген. 65. Бізде ең кіші ортақ еселігі біздің жағдайымызда 65. Яғни ең кіші ауданы 65 сантиметр квадрат болу керек, мінекей. 65 сантиметр квадрат. Былайынан 5 сантиметрден қараңыздар, қазір квадрат шығады. Қазір есептің мағынасын түсіндіремін сіздерге. Мысалы 5 сантиметрден кете береді. Қанша штук? 13 штук. Ал 13-тен былай қарай 5 штук. 13-13-тен былай қарай 5 штук. Соның бәрін бүйтіп қосатын болсаңыз, квадрат шығады, шаршы. Барлық қабырғасы тең. Немесе ең кіші деген сөзге қарайсыздар, бітті. Сонымен ең кіші ортақ еселік деген сөз ғой. Мына екеуінің ең кіші ортақ еселігін табасыздар. Өзара жайсан болса, бір-біріне көбейте саласыздар. Так, таразының бір табақшасына 3 алма және 3 өрік салынды. Таразыны теңестіру үшін екінші табақшасына 35 кәмпит салынды. Бір алманың массасы бір өрікпен 1,8 кәмпиттің бір өрікпен 8 кәмпиттің массасына тең. Бір өріктің массасы неше кәмпиттің массасына тең? Бір алманың массасы неше өріктің массасына тең дейді. Бұндай есептерде не істейміз? Алмастыру енгіземіз. Таразының бір табақшасына 3 алма дейді. 3 алма. Алма дегенді А деп белгілейік. Өрік дегенді Б деп белгілейік. Тағы не бар рөлдерде? Кәмпит бар, кәмпитті С деп белгілейік. Кәмпит. Я барлық осы ғой, А, Б, С, алма, өрік, кәмпит. Все, кеттік. Таразының бір табақшасына 3 алма және 3 өрік салынды. Так, 3 алма салынды мұны яқа. И мұны яқа 3 өрік салынды. Екеуі тең емес пока что. Теңестіру үшін дейді мұны, әлі енді теңестірейін деп атырық. Екеуінің ортасына тең деген таңбаны қазір қоямын. Не істеуім керек мұны ол үшін? Екінші табақшасына 36 кәмпит салынды. Бір табақшасына 3 алма және 3 өрік салынды. Теңестіру. Найке бір жақта орналасқан екен ғой. Жақсы, жақсы, жақсы. Түсіндірсіздер ма? Таразы. Екеуі бір-біріне қазір тең болайын деп тұр. Мына жақта 3 алма,
3 өрік салынды таразы теңестіру үшін. Екінші мына екінші нөміріне оң жақтағы табақшасына 36 кәмпит салынды дейді. Сонда 3А қосылған 3Б тең болады 36 С деген теңдеуді алып тұрмыз мына жерде. Бір алманың массасы бір өрік пен 8 кәмпиттің массасына тең. Әшейін алманың массасы бір өрік пен 8 кәмпиттің массасына тең дейді. Так, бір өріктің массасы неше кәмпиттің массасына тең? Бір өріктің массасы неше кәмпиттің массасына тең? Так, біз былай жасайық. Мына бірінші теңдеуді аламыз да, 3А, 3Б, 36С барлығын 3-ке бөліп жібереміз. 3А-ны 3-ке бөлетін болсақ, А, 3Б-ны 3-ке бөлетін болсақ, Б, 36С-ны 3-ке бөлетін болсақ, 12С. Әрбір мүшесін 3-ке бөліп жібереміз. Құрдан-құр тұрған нәрсе. Енді А-ның мәнін Б қосылған 8С деп тұр ғой. Осыны барамыз да, мына теңдеудегі А-ның орнына апарып қоя саламыз. Мына жерге. А-ның мәнін айтып тұр қарасаңыздар, Б қосылған 8С. Бір өрік және 8 кәмпит қойып қоям. Бір өрік және де 8 кәмпит қосылған Б тең 12С. Б-ға Б-ны қосатын болса 2Б, 8 саняққа қарай минус 8С болып барады. 2Б тең 12С-ден 4С, 8 санадан 4С көбейтіліп тұрған бөлу болып барады. Б тең 2С. Яғни бір өріктің массасы 2 кәмпиттің массасына тең. Бір алманың массасы неше өріктің массасына тең дейді. Жақсы. Мінекі алманың массасы Б қосылған 8С ғой. Бізге не өріктің массасымен теңестіруіміз керек па? Жақсы, өрік қайда? Өрік бізде... Так, онда өрік тұру керек, Б тұру керек. Б тұру керек бізде. Неше өріктің массасына тең дейді? Так, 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 так. Бетек онда. 8С неяқтан табатын болсақ, 4С-міз 2Б-ға тең, 4 кәмпиттің массасы, 4 кәмпиттің. Мен қолданғым келіп тұр, балалар қараңыздар, А қосылған Б қосылған 8С ғой. Б тұра берсін. 8С-ның орнына Б арқылы өрнектейміз қазір, қараңыздар, неяқта 4С дегеніміз 2 өрікке тең, оны мен 2-ке көбейту жүрем теңдеудің екі жағында. 2Б дегеніміз 4Б болады тағына, 4С дегеніміз 8С болады. Мінекей, 4С дегеніміз 8С болады. Яғни 8 кәмпит 8С, 4Б-ға тең. Мен барамда осы 8С деген оны 4Б деп қоя салам. И 5Б шығады. Бір алма 5 өріктің массасына тең деп жауап бересіздер. Болды, бір өріктің массасы неше кәмпиттің массасына тең? Бір өріктің массасы неше кәмпиттің массасына, 2 кәмпиттің массасына тең. 2 кәмпит. Бір алманың массасы неше өріктің массасына тең? 5. 5 өріктің массасына тең. Так, жақсы, дәлші кеттік. Бөлшектерді тиімді тәсілмен қысқартыңдар дейді. Ең оңай, ең соңғы есеп болды ғой менің ойымша. 7.8, 2.7, астында 9 көбейтілген 0.3, 3.9. Бұндай есептерде бар ғой. Өтірлерін көріп тұрсыздар ма? Бір саннан кейін өтір, бір саннан кейін өтір, бір саннан кейін өтір, бір саннан кейін өтір. Үстінде де екеу, астында да екеу. Сон бірдей болса количестволары. Өтірсіз жаза саламыз. 78, 27. Мынау 3, анау 3, 39. Міне, егер де бірдей болса астында да үстінде де сандары. Сол қысқарта берсек болады мінекей. 9 бен 27-ні қысқартасыздар. Қаншаға бөлінеді соншаға. Мысалы мынау 79. Екеуінде 39-а бөлем. 39, 39-а бөлсе 1, 78, 39-а бөлетін болса 2. 9 бен 27, екеуінде 9-а бөлем. 9, 9-а бөлсе 1, 27-ні 9-а бөлетін болса 3. 3 бен 3 қысқарады. И бізде жайғана астында тықтым алмады, 1 деген жазбаймыз ғой. 2 деген жауапты аламыз. Түсініп отырсыздар ма? Так, екіншісіне қарайық. 8А қосылған 16А бөлімінде 2 көбейтілген 8А. Біз мына жерден 8А қосылған 16А деген қосамыз. 8А-ға 16А-ны қосатын болса, бізде қанша болады? 24А. Неяқта 8-і 2-ні көбейтетін болса 16А. И қысқартайық. 8-і 24-ті 8-ге бөлетін болса 3, 16-ны 8-ге бөлетін болса 2, А мен А қысқарып кетеді. Бізде 2-ден 3 қалады. Мінекі. Так, келесі кезекті нөмір үшіншісі. Бұл шетке қарай қойып қояйын.
Şetke qaraya qoyib qoyaq. Nömer 3-ci. 31 köbetilgen 90, 35 köbetilgen 31 и астында 35 көбейтілген 31. Бұндай жағдайда так 35 31. 35 31. Бұндай жағдайда мынаны жеке-жеке бөлшек қыламыз, жеке-жеке. Мынаны 31 көбейтілген 90-ды, мына а 35 көбейтілген 31 дейміз да, ортасы азайту болса 35 31 и мынаны жазамыз 35 31 деп. Яғни шашамыз бөлшекті, бөлшекті шашамыз, жеке-жеке жазып. Сонда мынау 35 35 31 31 бір қалады полностью. 35, так, 31 31 қысқарады. Мына жерде екеуін қысқартамыз. Мынақта бізде. Так, неше қысқартсақ болады? 35 не 90-ға бөліп 45 деп жазып қойған дұрыс болар еді негізінде. Бірақ мынақта қысқармай қалады ғой. Жарайды, 90-ды барамыздағыны біз 5-ке бөлеміз, 18 болады. 18. 35-ті 5-ке бөлетін болсақ 7 болады. 7-ден 18 бұл дегеніміз 2.7-ден 4 деген сөз. 1-ді азайтамыз. 1.7-ден 4 деген сөз. Мінекей. Соңғы 4-ші қалды ма? 57x қосылған 19x астында 19x көбейтілген 4. Бұл да жалай шашсақ болады жеке-жеке. 57-ге 19 қосамыз бірақ. Бірақ қысқарып кетейін деп тұр ғой бәрібір де. Қысқарта салайық. Немесе шашсақ болады. Қайсысың қалай болады екен. 57x дейміз де астына мына 19x көбейтілген 4-ті жазамыз. 19x дейміз де астына 19x көбейтілген 4-ті жазамыз. Сонда қалай болады? X пен X қысқарады. 57 бізде 57. 19-ға бөлетін болсақ 3 болады. Мына жақта 3 қалады. Яғни 4-тен 3 қалды деген сөз. Ал мына жақта ше 19 мен 19, x пен x 4-тен 1 қалды деген сөз. Бұл бізде 4-тен 4 тең болады 1. Мінекей 18-ші соңғы есепке келдік. Бәрі түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі видеода кездескенше.